астана қаласындағы сәкен Сифулин атындағы қазақ агротехникалық университетінің ғалымдары өнімділігі үш есе жоғары жаңа картоп сұрпын сынақтан өткізді көкөніске нақтат қойылмаған уақытша нөмірі 6 деп аталатын жаңа сұрып бір гектар жерден жетпіс тоннаға дейін өнім береді бұгін кезінде айтады ғой мысалы өнімді бағдарламалау дейді ауыл мына өзінің бір топтастыру -таст, топ кәдімгі өнім деген болады мысалы жәнегі потенциалды өніме болды содан кейін рекордты өнім деген болады о сондай рекордты өнімге біз жеттік қала әкімшілігі ғалымдардың өнеріне тәнті болып университеттің оқу шаруашылығы маңынан он гектар жер бөліп берген енді мұндағы мамандар ол жерге биотехнологиялық зертхана салып өздерінің төл өнімдерімен ішкі және сыртқы нарықты қамтамасыз етуді жоспарлап отыр бізге жәңегі ертең бұл технологияның бәрін игеріп алып өзіміз соларды өсіріп ары қарай өз елімізді азық түлікпен қамтамасыз ету ғой тек ішкі нарық емес басқа нарыққа да шығаруға болады жеуге жарамды нөмірі алты картоп өнімі университет асханасында беріліп бір келісі қырық теңгеден сатылған жаңа картоп өнімінің сапасы мен дәмі тұтынушылардың көңілінен шыққан жастарға терең білім беруді жолға қойған жоғарғы оқу орнында бірнеше халықаралық орталық ел игілігі үшін жұмыс атқаруда біздің шөл аймаққа осы астана өңіріне біздің және шөл сондай сортан топырақтарға бейімделген ә ағаш өсімдіктерінің жаңа сұрыптарын жаңа түрлерін әкеп енгізіп жатырмыз осында жаңа картоп сорты алдағы күзде алғашқы өнімін бермек нарықтың қатам бәсекелестігіне қабілетті болу үшін қандай да бір артықшылығың болу қажет мұны мұндағы жас ғалымдар жақсы білет. санат ілияс жарқынбек тоқби Асыларына, астанадан